күн кішкене сынған екен бауырларым, қалайсыңдар? Истинное образование 2026-та түсірілген дорама 4-ші серияға келдім, көріп жатырмын. Жалпы мектептегі бардак жөнінде, оқушылардың мұғалімдерге бағынбауы, өзінің сыныптастарын келемеждеуі, төмендетуі, буллинг жасау жөнінде, және тек оқушылардың тәртіпсіздігі емес, мұғалімдердің, ұстаздардың байдың балаларына бөлек қарауы, әділетсіздік етуі жөнінде. Жалпы мектептегі білім беру жүйесіне қатысты. Осы тәртіпсіздіктерді, әділетсіздіктерді орнына қою үшін Боно деген ұйым құрылады. Сол ұйымның жұмыстарын көрсетеді. Түрлі мектептерге барып, орнына қояды бардактарды. Керемет, маған ұнап жатыр. Жалпы бүкіл елге керекті ұйым сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар? Корея кейінгі кезде өзекті мәселелерді қозғап түсіріп жүр негізі. Экран бетіне шығарып. Бізде қазіргі кезде теледидардан Түркияның сериалдарын бере береді қайталап. Түркия емес, осы арасында Кореяның Netflix түсірген сериалдарында беріп қойса болатын сияқты бірнешеуін. Біршама пайдасы бар сияқты. Біздің елде ондай бардактар бар ма жалпы мектептерде? Буллингтер, тәртіпсіздіктер, әділетсіздіктер. Әрине, ел болған соң, халық болған соң болады, бірақ дәл ондай үлкен дәрежеде бар ма бізде? Осы ағартушылық саласына ауысқым келген менің де. Әлі күнге дейін ауысқым келді. Ауыса алмай жүрмін, бірақ тестті жыл сайын тапсырам. 3 жыл болды география мұғалім бойынша педагог санатына тапсырып қоямын. Мерзім өтіп кетеді, қайттан тапсырам. Жұмыс болмай жатыр. Әлде толықтай ниет дұрыс емес па? Негіз ниет жақсы, менің өзімнің жеке пікірім бойынша, ішкі сезімім бойынша, бірақ бір жақта мораторий мұғалімдерді артығымен алып тастаған деген сияқты деп өзіңнің проблемаңды айтып кетсең. Жалпы ағартушылыққа қатысты болған соң айтып жатқаным ғой. Көріп шықсаңыздар, жақсы дорама, әдемі түсірілген. Ойлаймын, мен сол ағартушылық саласына тұрсам, жұмысқа көптеген заттарды өзгертуге үлесімді қосар едім деп, жақсы жаққа қарай. Әдебиеттен, тарихтан да бере алар едім сабақтарды. Мұғалімдері келмей ауырып қалған жағдайда деген сияқты заманға тұрып. Өйткені ол пәндерді мен өзім қызығып оқимын да, әдебиетімізді, тарихта былайша өзімнің мамандығымсыз-ақ оқимын. Сол бауырларым.